Өзгеде жаңалықтар жөнінде саяси қуғын сүргін құрбаны мемлекет және қоғам қайраткері Жанайдар Сәдуақасов халқының лайықты бағасын алды. Биыл Жаңарқа ауданында бір туар тұлғаның атына мектеп берілсе, күні кеше еңселі ескерткіш қойылды. Аудан жұртшылығы игілікті шараға жаппай атсалысып, спорттық ойындардан жарыс ұйымдастырды. Жанайдар Сәдуақасовтың ескерткіші кезінде өз іргетасын қалаған білім ошағы алдында орнатылды. Салтанатты шараға облысымыздан бөлек Астана қаласынан бір топ мемлекеттік қызметте жүрген меймандар арнайы келіпті. Қазақстан Республикасы президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың тапсырмасына сәйкес Қазақстан Республикасы үкіметінің 2016 жылғы 29 желтоқсандағы нөмірі 891 қаулысымен түгіскен жалпы орта білім беретін мектебі коммуналдық мемлекеттік мекемесінің атауы. Жиын барысында қайраткерге Жанайдар Сәдуақасовтың туған туыстары мен облыстық зиялы қауым өкілдері ізгі тілектерін жеткізді. Осы орайда бірнеше басқарма мен министрліктерден жеткен құттықтау хаттар оқылды. Сондай-ақ ардагер азамат жайында тарихи сәттер еске алынып, атқарылған еңбектері айтылды. Білім ошағы ішінде алаш ардақтысы туралы сирек фотолар мен мұрағат құжаттарынан құралған арнайы көрме ұйымдастырылды. Мұнда профессор Хангелді Әбжанов, Марат Апсеметов және де тағы да басқа ғалымдардың шығарған кітаптары қойылған. Елбасымызға рахмет. Осындай жақсылық жасап, анау алаш азаматтарының жазықсыз жазаланған азаматтарды ақтап, олардың атын атап. Ендігі тілек осы мектепті бітірген бітірушілер, жас ұрпақтар ағаның жолын қуып, еңбек етіп, білім алып, елін, жерін қорғай. Түгіскен ауыл тұрғындары мүсін алдына гүл шоқтарын қойды. 1932-1933 жылдары халық аштық пен жұқпалы аурулардан қырылып бастағанда туған еліне жәрдемдескендердің бірі осы Жанайдар Сәдуақасов болатын. Дәл осы күні спорттың бірнеше түрінен жарыстар да болды. Атап айтқанда теңбіл доптан өткен тартыс Жаңарқа толағай топтар арасында өрбіді. Ал күрестен жет салмақ бойынша палуандар бақ сынасты. Көптен күткен құнан жарысына ауданның 12 шабандоз сәйгүліктерін сайлап әкеліпті. 12 жасар Арманның жүйрігі мәреге бірінші жетіп бас жүлдені жеңіп алды. Бір ай ой дайындалып келдік. Қандай жастар бар алды? Жанайдар Сәдуақасовтың құрметінен бастырылған ауылдың мәдениет үйіндегі ер есімі мәңгілік ел есінде атты мерекелік концерті елордалық танымал топтар мен аудан өнерпаздарының қатысуымен өтті. Шара аясында әндер шырқалып, алаштың алып тұлғасы атты аудандық ғылыми практикалық конференцияның жеңімпаздары бағалы сыйлықтармен марапатталды. Бүгінде Жаңарқа ауданындағы екі көше репрессия құрбандарының есімімен аталады. 80 жыл бұрын халық жауы ретінде жазықсыз атылған алаш ардақтысына жасалатын құрмет әрі қарай жалғаспақ. Келесі жылы Жанайдар Сәдуақасовтың 120 жылдық мерейтойын кең көлемде атап өту жоспарлануда. Жанайдар Мәкен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы.